Әлемде әр 24 секунд сайын бір адам жол қозғалысы ережесінің бұзылу салдарынан көз жұма деген. Яғни жыл сайын 1 миллион 300 мың жаяу жүргінші жол көлік апатының құрбаны болады. Сарапшылар мәселені жол инфрақұрылымының кенже қалуы және жұрттың жол ережесін сақтамауымен байланыстырып отыр. Дубайда жолдағы тәртіпті қадағалап, жаяу жүргіншілердің қозғалысын бақылайтын технологияда іске қосылды. АқШ-та да жол қауіпсіздігіне қарсы жаңа заң қолданысқа енгізілмек. Әріптесім Әсия Нұрлыбаева әлемдегі жағдайды баяндауға әзір тұр. Әсия, қайырлы кеш. Сарапшылар жол көлік оқиғаларының алдын алу үшін инфрақұрылымға аса мән беру керек деп отыр. Бұл ретте қай мемлекеттің тәжірибесін ескерген жөн? Қайырлы кеш, Динара. Әлемдегі ең қауіпсіз жол инфрақұрылымы Нидерландта, өйткені онда жол ережелері қатаң сақталады. Қала ішінде жылдамдықты сағатына 30 шақырымнан асыруға болмайды. Бұл апаттар санын азайтуға көмектеседі. Толығырақ Шартара байдарында айтып берем. Әлемдегі жол инфрақұрылымы жақсы дамыған тағы бір ел Америка Құрама Штаттары. Мұнда 2030 жылға қарай барлық жеңіл көліктер автоматты тежеу жүйесімен жабдықталады. Бұл жолдағы қауіпсіздікті күшейту үшін жасалып отыр. Осының арқасында жылына жүздеген адамның өмірін сақтап қалуға болады, дейді осы елдің көлік министрі. Кейінгі жылдары ақшта жол апаты жиілеп кеткен. Мысалы, 2019 жылдан бері 2 миллионнан астам жол көлік оқиғасы тіркелген. Америкалықтар тас жол үстіне ретрорефлектор деп аталатын салқындатқыш технология төсеп жатыр. Ол жолдың температурасын 20 градусқа дейін төмендете алады. Инновация күн сәулесін шағылыстыратын материалдан жасалған. Тың технологияны алдағы уақытта аптап ыстықтан қорғану үшін жаяу жүргіншілер жолы мен ғимараттардың қабырғасына да орнату көзделіп отыр. Дубайда ақылды жаяу жүргіншілер өткелдері іске қосылды. Ол жасанды интеллект негізінде жұмыс істейді. Бағдаршамның жұмысын автоматты түрде реттейтін сенсорлармен жабдықталған. Сондай-ақ жол ережелерін бұзушыларды бақылау мүмкіндігіне ие. Технология жаяу жүргіншілердің кінәсінен туындайтын апаттардың санын азайтуға және қаланы барынша қауіпсіз етуге көмектеседі. Мұндай инновация Дубайдан басқа Сингапур, Шанхай және Лондон сияқты әлемнің басқа қалаларында да қолданылады. Әлемнің көп елінде Connected Vehicle технологиясы қолданылады. Бұл көлік жүргізушілері мен жаяу жүргіншілердің өзара ақпарат алмасуына мүмкіндік беретін байланыс жүйесі. Тас жол инфрақұрылымында орнатылған сенсор, камера және құрылғы желісі арқылы жұмыс істейді. Ол көліктің орналасқан жері, жылдамдығы, бағыты және қозғалысқа қатысты басқа да деректерді жинақтап, көліктерге жібереді. Осы арқылы жол қауіпсіздігін арттырып, апаттардың алдын алуға мүмкіндік береді. Технология Австралия, АқШ, Жапония, Сингапур, Қытай және Евроодақ елдерінде қолданылады. Сөз соңында әлемдегі ең әдемі жол жайлы ақпаратпен ұсынбақпын. Қытайдың Шыңжаң Ұйғыр автономиялық ауданындағы Душанцзы Кук трассасы әлемнің ең көрікті жолы саналады. Тяньшань тауы, Гоби шөлі және Жоңғар жазығын кесіп өтетін жол Қытайдың іле Шыңжаң өңірлері арқылы солтүстіктен оңтүстікке қарай созылған. Ұзындығы 561 шақырымды құрайды. Оның 100 шақырымдай бөлігі биік таулы жерде салынған және 300-ден астам күрделі бұрылысы бар. Табиғаты әсем жерлерді кесіп өтетін осы бір тас жолды тамашалау үшін жыл сайын әлемнің түкпір-түкпірінен туристер ағылып келеді екен. Биыл бұл жолда қозғалыс маусым айынан басталды. Бүгінге айтарым осы. Динара, менде бар ақпарат осы, сөз өзіңізде. Ақпараттарыңызға рахмет, Әсия. Сапалы жол тақырыбын біз әрі қарай жалғастырамыз.